Есенсіздер ме? Эфирде әлеует. Еліміздің және жаханның экономикалық жаңалықтары туралы мен Рауан Мыңбаев айтып берем. Қаңтар айынан берге қысқа мерзімді экономикалық индикатор өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 101%-ға жетті. Бұл туралы Ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті хабарлады. Қысқа мерзімді экономикалық индикаторлардың есебі ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, құрылыс, сауда, транспорт және байланысының негізгі салалардағы индекстерді қамтып, нақты көрсеткішті қамтамасыз етеді. Айта кетейін, аталған экономика секторлары елдің жалпы ішкі өнімінің 67-68%-ын құрайды. Биыл негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі 3 триллион 970 миллион теңгеге жетті. Бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 4% артық. Есепті кезеңдегі өнеркәсіп өндірісінің мөлшері 9 триллион 80 миллион теңгені құрап отыр. Ал ауыл шаруашылығындағы өндірілген тауарлардың жалпы көлемі 1 триллион 58 миллион теңгеге жеткені. Бұл көрсеткіште өткен жылдың осы кезеңінен 3% ұлғайып отыр. Сондай-ақ еліміздің сыртқы сауда айналымы бүгінде 45 миллиард 922 миллион долларға жетті. Оның 27 миллиард 790 миллионы экспорттың, қалған 18 миллиард 132 миллионы импорттың үлесінде. Қазақстан құрылысшыларының қауымдастығы пәтерлерді сатып алу шараларын тек теңге арқылы жүзеге асыруды көздеп отыр. Бұл туралы ұйымның баспасөз қызметі хабарлап отыр. Яғни тұрғын үй құны бұдан былай төл валютамен белгіленбек. Қауымдастық құрылыс материалдарын тасымалдаушылармен қайта келіссөз жүргізбек. Сол арқылы тұрғын үйдің әр шаршы метрі үшін төленетін қаржыны қымбаттатпауды көздеп отырмыз. Бағаны құбылтпайтын отандық тасымалдаушыларға басымдық берілетін болады. Қазақстан құрылысшыларының қауымдастығының төрағасы Аслан Түкеев те осы пікірде. Бұл ретте ол елдегі тұрғын үй саудасы саласында істейтін мамандарды бірлесіп жұмыс істеуге шақырды. Осыған байланысты қауымдастық өкілдері үкіметке құрылыс заттарын қымбаттатпауға байланысты ұсыныс әзірледі. Жыл басынан бері Астанада 476 кәсіпорын мен ұйым тіркелді. Олардың 52% Алматы ауданына, 30,9% Сарыарқа ауданына қарасты. Ал Есіл ауданының еншісіне жалпы көлемінің 16,8% бұйырды. Жаңадан тіркелген 448 мекеме жауапкершілігі шектеулі серіктестік ретінде жұмыс істемек. Одан бөлек 11 қоғамдық ұйым және қор болып қызмет істейді. Бұл тізімде тұрғын үй құрылыс кооперативі, заңгерлер ұйымы, жеке және мемлекеттік мекемелері де бар делінген әкімдік қызметкерлері таратқан ақпаратта. Қытай билігі экономикалық көрсеткіштерді көтеруге 1 триллион юаньге жуық қаражат бөлмек. Бұл туралы Синьхуа порталы хабарлады. Елдегі бюджеттік бағдарламаларға жалпы көлемі 1,5 триллион юань, яғни 235 миллиард долларға шамалас қолдау көрсетіледі. Сарапшылардың айтуынша, мұндай мөлшердегі қаржы арқылы алдағы 3 жылда Қытайға 7 триллион юань болатын инвестиция тартылатын болады. Айта кетейін, аспан асты еліндегі жалпы ішкі өнім көрсеткішінде жыл басынан бері 7% өсім байқалған. Бүгінде Қытай ұлттық банкінің валюта қоры 94 миллиард долларға тең, бірақ елдің төл валютасында керек көрсеткіш бар. Иран бюджетінің 2016-2017 жылдарға арналған жоспарында мұнай бағасы барреліне 42-50 доллар шамасында деп көрсетілген. Бұл туралы Ислам Республикасы үкіметінің баспасөз хатшысы мәлімдеді. Мұнай министрлігімен өткен кеңесте алдағы жылдарға арналған бірнеше жоспар қаралды. Олардың алғашқысында мұнай бағасы барреліне 42, келесінде 45 және соңғысында 50 доллар деп көрсетілген. Қара алтын құны осы шамада болса, ел қазынасына 22 миллиард доллар болатын табыс түседі. Айта кетейік, сауда барысында Brent маркалы мұнай бағасы барреліне 47,178 доллардан сатылды. Лондон биржасында осындай көрсеткіш байқалған. Естеріңізде болса, осыдан бір жыл бұрын қара алтын құны барреліне 101 доллар шамасында тіркелген еді. Таяуда Иран мұнай министрі әлемдік экономикалық қиындықтарға қарамастан, ел үкіметі мұнай экспортын азайтпайтынын мәлімдеді. Оның айтуынша, Иран алдағы уақытта тәулігіне 1 миллион баррель мұнайды шетелге жіберетін болады. Бүгінгі айтарымыз осы, бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24 кезет сайтынан көре аласыздар. Эфирде амандықпен жүздескенше.